Дүниежүзілік қысқы универсиада бұйыл Ресейден Красноярск қаласында өтеді. Дүбірлі дода наурыздың екісі басталып, 10 күнге жалғасады. Бұйыл универсиада бағдарламасына қысқы спорттың 10 түрінен бөлек алғашқы рет шаңғымен бағдарлау да енгізілген. Байрақты бәсекеде осы спорт түрінен сайысатын ұлттық құрама сапында екі солтүстік қазақстандық бар. Шаңғымен бағдарлау спортынан іріктеу бір жұма бұрын Шучи қаласында өткен болатын. Оған еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған 9 команда қатысты. Жарыс нәтижесі бойынша универсиадада осы спорт түрінен ел намысын 8 адам қорғайды. Олардың екеуі солтүстік қазақстандықтар. Қазір спортшылар бүкіл әлемдік бәсеке алдында дайындықтарын пысықтап, жаттығып жатыр. Әсем Назырова бағдарлау спортымен 5-ші сыныптан бері айналысып келеді. 2015 жылы Азия чемпионы атаныпты. 23 жастағы спорт шеберінің ендігі мақсаты универсиадада жақсы нәтиже көрсету. 4 гонки. Универсиадада шаңғымен бағдарлау 4 бағыт бойынша өтеді. Ең қиыны картамен жұмыс істеу. Себебі аталған спорт түрі қатысушының дене дайындығымен қатар жүйрік ойлау қабілетін де қажет етеді. Қысқа уақыт ішінде картада белгіленген бағдарлау пункттерін компас арқылы табуымыз қажет. Ал Ильяс Назыров ерлер арасында сынға түспек. Ол күніне 2 мәрте жаттығып, шамамен 50 шақырымды бағындырады екен. Алайда қарсыластарының мықты екендігін жасырмайды. Әсіресе Норвегия мен Швеция елдерінің спортшыларынан асып түсу қиынға соғатынын айтты. Бұған қарамастан бапкердің берген тапсырмаларын бұлжытпай орындап, бар күшіммен жеңіске талпынамын, дейді азамат. Наш тренер сначала пишет нам план. Ең алдымен біздің бапкеріміз әрбірімізге жеке жоспар құрады. Кейін сол жоспарға сәйкес күнделікті жаттығу жұмыстарын жасаймыз. Оның ішіне шаңғымен жүріп өту, сондай-ақ күштік жаттығулар кіреді. Алдағы универсиадаға шамамен бір айдай уақыт қалды. Қазір күн сайын Барки кентінің шаңғы базасында дайындалып жүрміз. Жалпы дүниежүзілік қысқы универсиада Красноярск қаласында наурыздың 2-сі мен 10 аралығында өтпек. Мөлдір Шаяхмет, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.